Керей тайпасынан шыққан ұлы тұлғалар. Керейлер – Орта жүз құрамындағы қазақтың көне тайпалардың бірі. Дәстүрлі мекені – Орталық және Солтүстік Қазақстан жерлері. Ұраны Қарақожа, таңбасы Ашамай. Сонымен, олар кімдер? Қалмақ басқыншылығына қарсы күрескен қолбасшы әрі Салқам Жәңгір ханның оң қолы болған ер Жәнібек батыр. Тәуке ханның кезінде жоңғар шапқыншылығына қарсы қазақ, ноғай және қарақалпақтың біріккен әскерін бастаған батыр Бөгенбай Маянбайұлы. Сондай-ақ ел аузында дала данышпаны атанған шешен Тоқсан би, қазақтың ұлы ақыны, сазгер әрі айтыскері Біржан сал, Қытай құрамындағы Шығыс Түркістанның азаттығы үшін күрескен батыр Оспан Исламұлы, ұлы жазушы, қазақ әдебиетінің классигі, академик Сәбит Мұқанов, сондай-ақ ұлтымыздың бетке ұстар жазушы, драматургы әрі мемлекет қайраткері Ғабит Мүсірепов, ғалым, академик әрі тарих ғылымдарының докторы Манаш Қозыбаев, қазақтың әйгілі опералық әншісі әрі халық әртісі Ермек Серкебаев, Қазақстанның халық жазушысы, тарихшы ғалым Мұхтар Мағауин.